Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Бүгін 9 сәуір 2024 жыл. Мен мынау балаларды перзентханадан шығарып алу, Шымкент қаласы бойынша фосфорный больница дейді. Перзентханадан шығарып алу бойынша келіп тұрмын мына жерге. Мына жерде мынау күзетші кісі, есіміңіз кім болады аға? Хайрулла. Кім? Хайрулла. Хайрулла. Сіз күзет қой, күзет. Маған мынау қазақ тілінде бұйрықты көрсетпей отыр мына жерде. Мен өзімнің әйелімді емханадан алып шығуым керек, ішіне кіргізіп, бөпесімен. Ал бірақ мынау күзетші маған мынандай орыс тіліндегі бұйрықты беріп, қазақ тілінде бұйрықты көрсете алмай отыр. Бір қаншалықты заңды бұл. Неге қазақ тілі осындай өмірі осындай күй кешеді бұл жерде. Қазақ тілін сұрасаң жоқ дейді. Ол бұл кісі айтады, маған өзім аударып переводтап берейін дейді. Қазақ тілін алып келіп тұрмын. Қайда қазақ тілі? Күте тұрасыз ба? Күтпегенде не істемей кіруім керекпін ғой ағам, ішке кіруім керексіз, маған бұйрық көрсетіп тұрсыз. Қазақшасын жаздырып. Қазақшаны әкеліңіз маған, қазақ тілінде әкеліңіз маған. Қазір бар ғой, осыны жоқ екен. Неге ол қазақ тілінде тұрмайды ол аға? Шымкент қаласы бойынша мына қазақ тілін қазір мен күтетін боламын. Қазір мен қазақ тілінде алу үшін мен уақытын жоғалтуым керек қазір. Тезірек әкеліңіз аға. Шымкент қаласы міне.